Тақырып жалғастырайық. Астанадағы ана мен бала орталығына отандық медицинаға қажет құрылғы орнатылды. Аталған аппарат сәбилердің мұйын суытып, немесе керісінше қыздыруға арналған. Қазір іштегі нәрестемен жаңа туған баланың мұйына оттегі жетіспеуі, яғни гипоксия дертінің жиі тіркелуі байқалады. Сондықтан оны емдеудің бір жолы терапевтік гипертемия. Аталған аппаратты орталыққа аяла қайырымдылық қоры тарту өтті. Құрылғының құны арзан емес, 11 миллион 350 мың теңге қордың демеушілер жинап берген. Гипотермия құралы Қазақстанға тұңғыш рет келіп жатыр. Бұндай құрал еш жерде жоқ. Біз ұсынысты аяла қайырымдылық қоры денсаулық сақтау министрлігіне жасадық. Осындай инновация бар. Әлемде, дүние жүзінде осындай құрал қолданылады. Яғни, дүние жүзі қолданып жатыр бұл құралды, бірақ бізде ол жоқ. Осындай ұсыныспен шыққан кезде денсаулық сақтау министрлігі бізді қолдап, әрине өзінің ұсынысы бойынша осы ана мен бала республикалық ұлттық орталығына бірінші рет осы жерге қойыңыздар деген ұсыныс жасады.